Енді бірер күнде мектеп оқушылары алтыния білім ордаларымен қайтаға ұшып, жаңа оқу жылы басталады. Мәселен, Отырар аудандық білім бөліміне қарасты 40 мектеп болса, олар толықтай оқушыларды қабылдауға дайын. Яғни аталмыш білім мекемелерінің 39-ы жаз маусымында ағымдағы жөндеуден өткізілсе, бір мектепке күрделі жөндеу жүрген. Сонымен бірге аймақтағы білім ошақтары қысқы жылыту маусымына қажетті қатты отынмен де 100% қамтамасыз етіліп отыр. Отырар аудандағы жаңа оқу жылына дайындық шараларының барысы толығырақ алдағы бейнематериалда. Санаулы күндерден соң мектеп оқушыларының жазғы демалысы аяқталып, жаңа оқу жылы басталады. Айталық, Отырар аудандық білім бөліміне қарасты 40 мектеп болса, онда жалпы саны 11 мыңнан астам оқушы білім алады. Міне сол мектеп оқушыларының жазғы демалыстарында Отырар аудандағы білім мекемелері толығымен ағымдағы жөндеуден өтіп, шәкірттерін қабылдауға сақадай сай тұр. Айталық, биыл 40 мектепті ағымдағы жөндеуден өткізуге аудандық бюджеттен 14 миллион теңге қаржы қаралса, бүгінде тиісті жұмыстар толығымен аяқталған. Бұл туралы аудандық білім бөлімі басшысының орынбасары Бақыт Бекмұрат мәлімдеді. 11 бастауыш, 6 негізгі мектеп, 23 жалпы орта мектеп бар. Биылғы оқу жылында бір мектебіміз күрделі жөндеу жұмыстары жүргізуде. Ол Көксарай ауылы округіне қарасты, біздегі Мұхтар Әуезов атындағы жалпы орта мектебінде толықтай күрделі жөндеу жұмыстарын аяқтады. Ол жерде 157 944 000 теңгеге жөндеу жұмыстарын жүргізді. Негізгі кезекте сол жылу жүйесін күрделі жөндеуден, одан кейінгі сыртқы әрлеу жұмыстары, ішкі әрлеу жұмыстары толықтай аяқталып, қазір пайдалануға берілді. Мектептердің барлығы толықтай қазір дайын, барлығы мынау қабылдау актісі дейміз, сол қабылдау актісін барлығы толықтай алып, қазіргі таңда облыс білім басқармасына мәліметтер берілді. Біз жоспарлап отырмыз, 2019-2020 оқу жылында тағы да 3 мектепті күрделі жөндеуден өткізуге. Оның барлығының жа мемлекеттік сараптамадан толықтай құжаттарының барлығы өткізілді. Қазіргі таңда аудандық бюджетке ұсынамыз. Отырар аудандық білім бөліміне қарасты Әбіш Байтанаев атындағы жалпы орта мектебі 2012 жылы пайдалануға берілген. Оқу ғимараты 250 орынға шақталған мекемеде бүгінде 200-ге тарта оқушы білім алып жатса, жаз маусымда мектепті әрлеу, сырлау жұмыстары толықтай атқарылған. Нәтижесінде білім ұясы 1 қыркүйекте өз шәкірттерін қабылдауға әзір. Аудандық білім бөлімі тарапынан бізге алып кеп береді қажетті заттарды. Соны өзіміздің мектептегі кіші техникалық қызметкерлер дейміз, сол кісілер өздері басынан аяғын жөндеп шығады. Мектебіміз 19-20-шы, яғни биылғы оқу жылына оқушыларды қабылдауға толық дайын. Мектебіміздегі ағымдағы жөндеу жүргізілді. Класстың ішінің барлығы сырланып, қазіргі таңда толық дайынбыз оқушыны қабылдауға. Сонымен бірге аудандағы іргелі оқу орындарының бірі саналатын Көкмардан жалпы орта мектебі 2015-2016 оқу жылында толықтай күрделі жөндеуден өтсе, биыл білім мекемесінің ғимараты азынаулық ағымдағы жөндеуден кейін жаңа оқу жылына дайын тұр. Осылайша 624 орынға арналған мектеп оқу маусымын 551 оқушымен бастағалы отырса, мұндағы ұстаздар қауымында жаңа оқу жылына қызу әзірлікті бастап кеткен. Жаңа оқу жылына дайынбыз. Құда қалса 551 баламен оқу жылын бастағалы отырмыз. Мектеп алты аярлық тобы 4 сынып болып тұр. Ағымдағы жөндеу жұмыстарының сапасы бәрі жақсы. Краскіні бәрін, эмульсияның бәрін берді мемлекет есебінен. Оның жұмыстарымыз жақсы деді. Терезенің бәрі сүртіліп, партаның бәрі краскіленіп дайын оқу жылына. Мектептерде жүргізілген ағымдағы жөндеу жұмыстарының барысы аудандық білім бөлімі тарапынан құрылған арнайы комиссиясының бақылауында болған. Нәтижесінде тиісті жұмыстар өз деңгейінде атқарылып, аудандағы 40 мектеп толықтай жаңа оқу жылына дайын тұр. Осылай деген білім бөлімінің өкілдері қысқы жылыту маусымы үшін де аудан мектептері 100% қатты отынмен қамтылғандығын жеткізді. Оған қоса жаңа оқу жылы қарсаңында аудан бойынша әлеуметтік көмекке мұқтаж отбасылардан шыққан 215 оқушыға білім бөлімінің ұйытқы болуымен мектеп құралдары табыс етілген. Абай Марфа, Жолдырахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.